Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бүгін бір қызық тақырыпта сөз қозғайтын боламын. Өйткені кеше YouTube арнама арам шөптердің тамыр жүйесі жайлы видео салған болатын. Олардың қаншалықты бейімделгіштігі, олардың қаншалықты жаңағы қоректі элементтерімен суға қаншалықты бәсекелес болатын жайлы. Соған байланысты сұрақтар көп кеп түскен сияқты. Арам шөп дегеніміз не деген сұрақты бірінші анықтап аламыз. Өсімдіктерді атаулыны екі топқа бөліп қарастырсақ болады. Оның біріншісі мына алдымда өсіп тұрған мынау астық дақылдас. Бұл дара жарнақты деп айтады бұны. Дара жарнақ немесе астық тәріздес арам шөптер міне. Оның жапырақтары шүкір мынандай болады міне. Одан кейін оның қасына қосатын болсақ міне қос жарнақтыларды қоссақ болады. Немесе жалпақ жапырақты деп айтсақ та болады. Бұл негіз бірақ әдебиетте ғылымиды атауы дара жарнақ және қос жарнақ деп айтатын. Бұл жапырақтарынан жалпақ болады. Мыналардікі сол үшкір болады, жіңішке болады астық дақылдар. Бұны екі топқа бөліп қарастырамыз. Осыған байланысты ма күрес шаралары сонымен байланысты жүреді. Енді арам шөптермен күрестің түрлі шаралары бар. Яғни олар өте бейімделгіш, өте төзімді, сондай бір қиын жағдайларда, мысалы мәдени дақылдар өліп қалып жатқан жағдайларда олар өмір сүруін жалғастыра алатын, немесе ол күйзелістен өтіп кете алатын мүмкіндіктері бар. Сол үшін де бұлармен бейжай қарайтын болсаңыз, ол сіздің бұның төзімділігі, бұның тамыр жүйесінің ерекшелігі, ол сіздің мәдени дақылыңызға мүмкіндік бере қоймайды дұрыстап өсіп дамуына. Өйткені қазақта да бір сөз бар, күріштің арқасында күрмек су ішеді деген сияқты. Сіздің мәдени дақылыңыздан гөрі екі есе, үш есе немесе одан да көп есе оны артық пайдалану мүмкін. Пайдаланады да. Арам шөптермен күресудің бірнеше тәсілдеріне тоқтап өтейік. Оны да бөліп қарастырайық тағы да. Біріншісі жалпы сіздің есігін қалыңызда дейік. Үшіншісі екпей су ішерсіз, өсірмей су жерге. Бірақ ол жерде сізге бір арам шөптер өсіп мазаңызды алады. Одан кейін екінші мәселе сіздің бақшаңызда, бауыңызда, немесе егістігіңізде деген сияқты. Одан кейін тағы да бір айтып кететін жағдай, арам шөптер көп жылдық және бір жылдық құпты бөлінеді негізі. Көп жылдық, бір жылдық. Көп жылдық дегеніміз ол тамыры бетіп жетіп қурап қалса да тамырқы сақталып, сол тамырдан келесі жылы өсіп жатқандарды айтады. Ал бір жылдық дегендеріміз ол тек қана тұқымнан өсіп жатқандарды айтады. Біздің мынау дүние жүзімізде, осы біздің есігін ауласы болсын, бүкіл жер топырақта арам шөптің тұқымдарының қоры жетеді негізі. Өте көп негізі. Оны біз санына жете алмай жатамыз. Ол бір жағынан біз үшін керекті негізі. Бүкіл арам шөп жойылып кететін болса да негізі өте қиын болады негізі. Өйткені ол табиғатта үйлесімдік бар бір-бірімен. Сол үшін бірақ біздің есігіміз алдымызда, егістігімізде кедергі жасатқанымыз күрескеніміз өте дұрыс. Бірақ бұлар толық жойып жібере алмаймыз. Сіздің топырағыңызда бір мысалы шөп тастадыңыз ба, ол жерде жоқ болып кететін сөз емес. Ол жерде қайтып өсіп шыға береді. Ол жерде қоры таусылмайынша. Одан кейін олардың дәндерде жатқандары, мысалы біреулер бар, мысалы бір арам шөптер 10,000-ға дейін тұқым шашады. 1,000 шашады деген сияқты. Олар одан да көп шашатындар бар біреулер. Сол үшін бұлардың толық жойып жібере алуы да өте қиындау. Енді бұлардың көздеріне келетін болса, қай жақтан келеді деген. Бұлар негізі көбінесе тыңайтқыш беріп жатамыз, осы көң бердік, егістің алдында тұқым шашынды. Негізі көңде ол негізгі көзі сол көң негізі. Сосын желмен де ұшып келеді көбінесе. Желмен ұшып келе жатады. Мысалы білеміз ғой, қаңғақ бар ғой, жерде өсіп жаңағы дейді. Сол үрлеңізде ұшады ғой, мысалы сол тұқымы соның ұшатын. Сосын көбімізден теректі ұнатпаймыз, мысалы теректерде сол қараталдар көктемде гүлдеп бір ұлпалар ұшады ғой. Ұлпалар деп бір гүлдер ұшып жатқан мамықтар. Яғни ол да тұқым негізі, ол да тұқым ұшады жаңағы. Бұл бір қызық, өте бір қызық сала негізі. Бұл тұқымдар туралы өз алдына бір тақырып негізі. Өсімдіктердің тұқымдары деген сияқты. Оған бөлек бір күн сөйлеп жатамыз. Бұл күресу жаңа бірінші тәсілін айтып өттік. Ол механикалық дедік. Шауып тұсайсыз, бетін шабасыз, немесе тамырмен шабасыз, қопсыз тасыз айтыр. Ол бірінші ең тәсіл, оны айтпауға да болмайды. Одан кейінгі мәселесі биологиялық жол деген нәрсе де бар. Ол жерде бір айтқанға күлкілі болуы мүмкін. Ол бірақ ғылыми тұрғыда ол сөйтіп аталады негізі. Оған ол жерге мысалы малды жіберу, айтыр соны жеп қоятын жер жаңағы өсіп тұрған, ол да биологиялық жолға жатады. Өйткені сіздер білесіздер, мынау неде кезінде Голландияда керемет гүл барады. Солар негізі ол жақта гүлдер арам шөп ретінде өсіп кеткен ғой көп. Соны жою үшін биологиялық тәсілді пайдаланған, ол ешкілерді пайдаланған. Ешкілер қырып жеп тастаған соларды. Яғни ол да биологиялық жол болып саналады. Одан кейінгі агротехникалық шаралар бар тағы да. Оны мысалы бірінші оны провокация деп айтып жатады, көбіне егістікте қолданады. Мысалы көктемде бір суарады, сосын ол жерге арам шөптер қаптап шығады ғой, негізгі бетіне жатқан, негізгі 4-5 сантиметр жатқан тұқымдармен. Сол кезде оны шыққаннан кейін жыртып жібереді, немесе оны жерді қопсытып жібереді, сөйтіп оны негізгі массасынан, негізгі қорынан азайтып тастайды. Бұл да негізі агротехникалық шараның бірі саналады. Бұл да ендегі бір тиімді тәсілінің бірі, оған да келе жатырмыз, ол химиялық тәсіл.
химиялық дегеніміз атақ айтып тұр, өсуіне, дамуына, қоректенуіне, жалпы өмір сүруіне кедергі болатын бір химиялық қоспаларды, химиялық элементтерді пайдалану. Ол жерге ең бірінші тәсіл мынандай бар. Қауіпсіздігінен бастай берейік. Қауіпсіздігінен бастайтын болсақ, ол біріншісі оларда тіршілік иесі ғой енді оларда. Тіршілік иесі болған соң, сіз оған қайнатып тұрып суды құйсаңыз да, негізі олар өліп қалады негізі. Ну, олай істеп көруге де болады. Мысалы, есігіңіз алдында бірнеше жерде ғана бар ма? Мысалы, сіз кедергі жетесіз, суды қайнатасыз да, құйып-құйып тастайсыз, ол содан өледі негізі, өліп қалады бет жағы. Тұздарды пайдалану, түрлі тұздарды. Енді бұның артықшылығын кемшілігін тоқтаймыз. Мысалы, натрий хлорид. Бәріміз белгілі ас тұзы. Егер де 1 кг тұзды 10 литр суға құйып, араластырып, ерітіп тезірейді ғой енді. Ерітіп, сол неге шашып шығатын болсаңыз, арамшөптерге. Арамшөптер тез өліп қалады. Бірақ оның бір кемшілігі, ол жерден тұз топыраққа түседі, топырағыңыз тұзданады. Ондай мәселе де бар. Одан кейін ол жерде сіздің қызанағыңыз, қиярыңыз өсіп тұрса, оны өлтіріп қояды деген сияқты. Бірақ оны есігінің алдына бір керек емес бір жерлер болады, есігінің алдына өсіп кететін. Сол жерлерді қолданып көруге болады. Одан кейін тағы да бір тұздың бірі сода. Сода да тұз негізі. Бәрі білеміз, бұл натрий карбонаты. Натрий 2СО3 болып тұр. Бұл да өте қатты улы тұздардың бірі негізі, өсімдіктерге өте зиянды тұздардың. Хлоридті болсын, сульфатты, сонда карбонаттылардың ішінде карбонат ең қатты тұз болып саналады. Соны соданда суға ерітіп, онда жаңағыдай ас тұз сияқты қылып шашсаңыз, ол да өлуіне әкеп соғады. Бұл да бірақ бір жағы тағы да бір кері тұсы, ол жерде бір нәрсе өсіретін болсаңыз, оған зиян болады әрине, ол да өлетін болады. Сосын топырақта сақталуы мүмкін ол да. Сумен шайылады, бірақ ол міндетті түрде топырағыңызды ластайтын міндетті түрде. Егер мәдени ақыл өсірмейтін жер болатын болса, қолданып көруге болады. Яғни бұл қауіпсіз тәсілдер ғой адам өзіне. Одан кейін енді келетін болсақ, ең тиімді тәсілдерінің бірі, ең жеңіл, ең қолайлы, не деп айтсақ болады, тағы ең тиімділігі өте жоғары, бұл гербицидтерді қолдану. Негізі көпшілікке де осы қызық болмаған осы сәті. Гербицидтерді қолданудың да бірнеше гербицидтер бар, бағытына байланысты. Жаңа айтып өттік қой, мысалы қаңсына жерде қосжарнақты өсімдік тұрмын. Қосжарнақты өсімдік. Бұл мысалы бидай өсіп тұрды дейсіз, жүгері өсіп тұрды дейсіз, ол астық тұқымдаса бәрі бидай болсын, жүгері болсын, арпа болсын деген сияқты. Соны өсіріп жатсыз, оның арасынан мынандай қосжарнақ өсімдіктер шықты дейді. Ол болсын не деп айтайық, оны ошаған деп айтайық, немесе шырмауық деп айтайық. Көп тараған да, мысалы солар өсетін болса, басқа да мынандай қосжарнақ өсімдік. Оларда жаңа астық дақылдарына зияны жоқ, бірақ мынаны өлтіретін дәрілер болады, гербицидтер болады. Оны қолданасыз, бидайыңыз тұра береді, жүгеріңіз тұра береді, бірақ қосжарнақтарын өледі. Яғни олардың гендері, жаңа астық тұқымдас өсімдіктердің гені, жаңа гербицидке төзімді келеді. Олар тек қана нені өлтіреді, олар жаңа қосжарнақтарды өлтіреді. Оның керісі бар керісінше. Мысалы, сіз өсіріп отырсыз, қосжарнақтың ішінен білемін, қызанағыңызда, қиярыңызда, тағы не айтсақ болады? Асқабақ өсірсеңіз, қарбыз өсірсеңіз, қауын өсірсеңіз, мысалы, картоп өсірсеңіз, сәбіз өсірсеңіз, бәрі негізі қосжарнақ өсімдіктер болады. Соның арасында керісіз, мысалы, айтайық. Жаңағыдай, не деген бар? Тар, тауық тарсы дейді. Немесе ол жерге құмай өсті дейік, сәмек өсті дейік. Тағы да қандай түрі бар. Мысалы, ажырық деген бар. Солар өсетін болса, оларды құртуғарының гербицидтері бар. Ол кезде сіздің неңіз білмейді, қосжарнақ өсімдіктеріңіз білмейді. Тек қана жаңағы астық тұқымдас, жаңағы құмай болсын, жаңағы сәмек болсын, немесе тар болсын, олар өліп қалатын болады. Олар оған төзімді тұра береді. Яғни өте керемет нәрсе. Одан кейінгі қолданатын бір тәсілі жаппай жоятын гербицидтерді қолдану. Жаппай жоятын. Оны глифосат деген әсер етуші заты бар, гербицидтерді айтады. Құрамында глифосат деген бар. Ол кезінде Америка Құрама Штаттарында ойлап шығарылған Монсанто компаниясында, бұлардың негізгі кезінде Вьетнам соғысы, Америка Вьетнам соғысы кезінде қолданған деп айтады. Өйткені олар Вьетнамда орман жер, тропикалық жерлер. Сол кезде ана жергіліктер сол орманның арасында жақсы біледі. Соларды ағаштарды жою үшін олар ұшақтармен, тікұшақтармен соны шашқан дейді негізі. Ол глифосат. Ол глифосат дегеніміз жапырақтан сіңіріледі де, кез келген өсімдік болсын, ағашыңыз болсын, жерде өсін өсімдігіңіз болсын, бәріне. Мәдени болсын, мәдениетсіз болсын, арамшөгіңіз болсын, бәрін жапырақ арқылы сіңеді. Жапырақ арқылы өтіп, ол тамырына барады. Тамырындағы белгілі биохимиялық процесстерді жояды, тоқтатады. Сол кезде тамыр жүйесі өледі бірінші, тамыр жүйесі өлгеннен кейін түсінікті ол жоғары қарап қоректелген суды жіберген соң жоғары жағы өліп қалады. Сол үшін де бұл жаппай өлтіруші гербицид болып саналады. Бұл жақсы әсер етеді, екі аптада толық өледі өсімдік қолданған кезде. Оның бір мысалы қазір көрсетейін мына жерде. Мына жерде ураган форта деген. Ураган форта деген дәрі жаңағы мұның құрамында глифосат бар міне.
бір килограммда 747. Былай айтқанда 75% құрамында глифосат бар деген сөз. Бұның жағын жазып қойыпты, гектарға 2 килограмм қолдансаң, су араластырып, оны 2 гектарда бүкіл шөпті өлтіруге болады деген 2 килограммның өзі. Егер сіздің есігің алдыңызда болатын болса, мысалы, немесе арқа іліп алып шашатын, 10 литрін 200 грамм қосылса, бәрін құртуға болады, сол 2 апта әсер етеді. Одан кейін ол жерде тағы да бір мәселені ескеру керек. Бұл жерде күн ысытып тұрған кезде, мысалы 30 градус күн ысытып тұрған кезде, күндіз шашсаңыз, жел болып тұрғанда шашсаңыз, тиімділігі төмен дейді. Өйткені жапырақтар, арам шөптің жапырақтары сіңіру қабілеті төмендей бастайды. Сол үшін кешке жақын жел жоқ кезде, сол кезде шашсаңыз, өте тиімді болып саналады. Оның қасына тағы да бір маңызды нәрсе қосылады, ол судың кәдімгі су араластырып шашса, сол судың қышқылдылығы, оның қышқылдылығы 6-6.5-7-ге дейін болады, біз әдемі болады. Одан көбі сілтілі болып кетсе, немесе қышқылды болып кететін болса, өсімдік ондай суды сіңірмейді бойына. Сіздің ана қышқыл тамақты онша жей алмайсың ғой, тұзды тамақты да сол сияқты өсімдікке сіңірмейді, сол үшін әсері де аз болады оның. Оны ескерсеңіз болады. Оны анықтаудың тәсілдері бар. Оған байланысты мүмкін бір видео арнамыз оған, ол қатты қиын емес. Одан кейінгі тәсілі бар. Тағы бір гербицидтің біреуі, ол контактілі, яғни жанаспалы әсер ететін. Оған байланысты дикват деген әсер етуші заты бар, дәрілер бар. Оған сухавей деген бар, реглон супер деген бар, мен білетін осы екеу. Регион супер деген бар, аналогтер. Оның құрамында дикват деген әсер етуші заты бар. Олар өсімдікке тиген жерін бәрін қорғап тастайды. Бірақ тамыр жүйесі өлмейді одан. Бетіне қорғап кетеді. Сосын глифосинат, аммония. Аммония глифосинаты деген бар. Ол баста деген препарат бар. Баста деп аталады. Оны қолданасыз, жасыл жерін бәрі өліп қалады. Бірақ тамыр өлмейді. Бұл контактілі болып саналады. Бұл не деп айтсақ болады? Бұл кішкене қауіпсіздеу болып саналады. Өйткені бұны алмабақтарда көп қолданады. Өйткені алмабақтарда жаңа глифосаты бар, қолдансаң неге тиіп кететін болса, жапырақтарға ұшып кететін болса, ағашқа зиян зақымдап жүреді. Ал бұл баста деген жапыраққа тисе де тек қана жапырақты күйдіреді, болды. Бұндай тәсіл де бар. Яғни арам шөптері қатысты ақпараттар осы күресуге қатысты. Ең тиімді тәсілі жаңа мынау айтқанымыздай глифосат қолдану. Бірақ бұны қолданған кезде де қауіпсіздік шарасын қатты байқаңыздар. Бұны тыныс жолдарына, көзге, ауызға, құлақтан кірмеу керек. Өйткені оған байланысты көзілдірік, респиратор, сосын міндетті түрде қолғап қолыңызға, сосын үстіңізге киімдеріңіз кигеніңіз абзал. Сосын балашаға, адамдар жүрген кезде шашпағаныңыз абзал. Адамдар тыныс алып қойса, ол да негізі уытты абзал саналады адам үшін де. Сол үшін содан байқайсыздар. Әдемілеп бірақ қолдансаңыз, тиімділігі өте жақсы көрінеді, тез көрінеді бұның. Кейде бұның да әсері болмай жатады кейбіреулерінде. Өйткені өсімдікте де ол тіржан болған соң, олар икемделгіш келеді, бейімделгіш келеді. Кейде ол қолдана беретін болсаңыз, бұның төзімді гендер пайда бола бастайды. Өсімдік сіңірмей қояды, сіңірсе де жапырағынан шығарып жібереді, әйтеуір сөйтіп сондайға да барып жатады. Адамда кейде мысалы бір дәріні іше берсеңіз әсер етпейді, одан кейін оны көбейте сол дозасын. Адамда сонда ауруларды үйренеді, денесінде вирустарды үйренеді жаңа дәрілер. Сол үшін соның мәселелерді ескергеніңіз абзал. Одан кейін тағы өсімдіктер үшін тағы да бір тиімді тәсілдің бір, егер де тез әсер етуін немесе жақсы әсерін қаласаңыз, сабын су қосып жіберсеңіз болады. Қол жуатын су сабын бар ғой. Сол су сабынды жаңағы 10 литр суға қосасыз, мысалы 100 грамм болсаңыз әйтеуір қосасыз, сол кезде ол жабысқақтығы артады да, сол сіңуі жақсы болады. Одан кейін тағы біреуі, оның құрамына сіз аммоний селитразын сабып жіберсеңіз болады. Өйткені өсімдікте де бір жағынан алдау болып саналады ол. Өсімдікке жаңағы сіңірген кезде су тиеді, ішінде нитраты бар екен, ішінде аммоний түрі бар екен тың айтқыштың деп, ол тез сіңіре бастайды. Бірақ оның ішіне бірге жаңағы глифосат кіріп кетеді, сөйтіп ол өлетін болады. Яғни қысқасы деп айтпай ақ қояйын, 20 минут болыпты. Осы, мен осы жауапты бүкіл сұрақ қойғансыздардың сұрақтарына тіркелген сілтемесін бекітетін болам. Бәрін қамтыдым деп ойлаймын, өйткені жүйелеме жауап беріп жатырмын, өйткені жүйелеу үшін біраз отырып қағаз түсіру керек, оған уақыт қызда отырып осындай бүгін ана бір баққа келем, осы жерде бір жауап бере салайын деп осындай табиғат аясында шөптердің арасында деген сияқты. Осы жауап бере алдым деп ойлаймын, егер қосымша сұрақтарыңыз болатын болса, ары қарап комментарийде жауап бере береміз. Егер де бір күрделі сұрақтар туындайтын болса, бір көпшілікке маңызды болғанда осындай далалық жағдайда жауап беруге тырысатын боламыз. Рахмет, аман болыңыздар, сау болыңыздар, сұрақ қойыңыздар, коммент қалдырыңыздар, бөлісіңіздер.